Сәлеметсіздерме? Мен Пірім Нұрсезім Дөнмұхамед Ахметұлы Қонаев атындағы орта мектебінің 6-шы Б сынып оқушысымын. Менің бүгінгі зерттеу тақырыбым қызыл мия негізінде табиғи антисептик жасау. Қазіргі таңда синтетикалық антисептиктер жиі қолданылады, бірақ олар теріні құрғатып аллергия тудыруы мүмкін. Сондықтан біз өзіміз табиғи антисептик жасауды қолға алдық. Зерттеп отырған өсімдік қызыл мия. Қызыл мия Қазақстанда жиі кездесетін өсімдіктердің бірі. Құрамында глицериннің бактериялар мен вирустарға қарсы әсері бар дәлелденген. Сондықтан біз осы өсімдікті табиғи антисептик жасауға пайдаланып көрмекшіміз. Бізге ең алдымен қызыл мия тамырының 10 граммы керек. Біз оны таразыға өлшеп саламыз. Енді осы шөпті 100 мл таза суға араластырып, 20 минут отқа қайнатамыз. Жиырма минутқа қалдырамыз, қайнағаннан кейін 20 минут дайындауымыз керек, тұнбамыз дайын болу керек сол уақытта. Шөбіміз 20 минутқа қайнап болды, енді суытуға аламыз. Енді суыған тұнбамызды сүзгіден өткіземіз. Енді антисептик жасау үшін тұнбамыздан 10 мл аламыз. Және дистилленген 20 мл су қосамыз үстіне. Осылардың барлығын қоя ғой. Ішіне қосын. Және жұмсарту үшін біз не қосамыз? Глицерин. 2-3 тамшы глицерин қосамыз. Одан кейін біздің табиғи антисептигіміз дайын болды. Оны біз тексерістен өткізіп көрейік. Ол үшін бізде қазір балалар да бар, үлкен адамдар да бар, барлығымыз шекілдеуікті. Орысша айтқанда семечки дейміз ғой, шекілдеуік пістені көп қолданамыз. Бұның сыртын біз ешқандай да өңдеуден өткізбейміз, қаншама микробқа, бактерияға толы. Осы шекілдеуікті біз жаңағы дәріхананың антисептигі, өзіміз жасаған табиғи антисептик және жай қарапайым суда бақылап көреміз. Ол үшін біз қазір шекілдеуікті проверкаларға салып зерттейтін боламыз. Сен проверкаға өзіңнің қызыл мияңды саласың, мені қызыл мия сенікі. Қызыл мияға сал. Бұл бізде медициналық антисептикке арналған. Жеткілікті. Аузын қатты мықтап жабын да қоямыз. Ал мұнда біз дәріханалық антисептикке саламыз. Және үшінші бақылау тобымыз бізде жай суға болатын.
осы бақылау нәтижесін біз неше күнге қалдырамыз? 2 күнге қалдырып. 2 күнге қалдырып, 2 күннен кейін әрқайсысын жеке-жеке ашып, микроскоппен талдайтын боламыз, иә? Біздің зерттеу жүргізген табиғи антисептигімізде сынақтан өткізу үшін Қаратау қаласындағы қазфосфат шолақтау өндірісінің зертханалық орталығына арнайы келдік. Мұнда біз антисептигімізді арнайы құралдар мен мамандарға көмегі арқылы тексерістен өткіздік. Зерттеу жұмысымыздың нәтижесінде экологиялық таза өнім қызылмия негізіндегі антисептигіміз бактериялар мен микробтарға қарсы нәтиже көрсетті. Менің ұсынысым алдағы уақытта қызылмия негізіндегі антисептигіміз табиғи экологиялық тұрғыда таза өнім болғандықтан мектептер мен арнайы мекемелерге, сондай-ақ аллергетик адамдарға пайдалануға ұсынамын.